Орал қаласында орналасқан Матрос пен Кашевого көшесінің қиылысында халық бір жылға жоқ жиналмаған құрылыс қалдықтардан зардап шегіп отыр. Тұрғындардың сөзінше, күн өткен сайын аталмыш қоқыстың аумағы кеңейіп, ол жер құдды бір қоқыс полигонына айналғандай. Жиналмаған қоқысты өткен жылы көрші көшеге жол салған компания тастаптымыз. Көше тұрғындары туындаған мәселесін атқарушы билікке жеткізген. Сондай-ақ Кашевого көшесінің тұрғындары тұрмыстық қатты қалдықты тастайтын екі жәшікті алып кеткендігін және қоқыс тастайтын жәшіктердің аздығында атап өтті. Біздің мәселеміз өткен жылы көрші көшедегі жол жөндеу жұмыстары кезінде басталды. Былтыр әкімдікке барған кезде құрылыс жұмыстары аяқталған соң жиыстырамыз деген еді. Десе де бір жыл өтті, әлі ешқандай мәселе шешілген жоқ. Матроспен қиылысатын Алма Оразбаева көшесінің тұрғындары да уақытылы жиналмайтын қоқыстан зардап шегіп отыр. Тұрғындар тіпті терезе ашудан қалдық дейді. Бұл көшеге үлкен көлемдегі қоқыс жәшігі орнатылған. Контейнер стоит один, которого не хватает. Көшемізде бір ғана контейнер тұр. Ол бізге аздық етеді. Көрші көшелерде қоқыс жәшігі жоқ. Біздің контейнерге газельдермен әкеліп қоқысты төгеді. Қоқаны алатын естен терезен ашу мүмкін емес. Бұл жердегі тұрмыстық қалдықтар сирек жиналады. Қала көлемінде қатты тұрмыстық қалдықтар жинаумен айналысатын Орал таза сервис компаниясы аталмыш көшеде қоқыс екі күнде бір рет алынатындығын айтады. Алма Оразбаева мен Матросова көшесінің қиылысында 8 метр кубтық портал орналасқан. Қазіргі таңда екі күнде бір рет алынатындықтан екі күнде бір рет алынады. Ол жердегі мәселе, өзекті мәселе бірден бір мына жаңағы тұрмыстық қалдықтарын және тұрғындарға арналғандықтан қазіргі таңда ол жерге үлкен машиналармен жаңа газель көліктермен алып келіп салғандықтан соң толып кетіп тұр. Бірақ қазіргі таңда екі күнде бір рет жиналып тұр. Коммуналдықтар биыл қала бойынша 400-ге жуық қоқыс жәшігі орнатылды дейді. Тұрғындардан келіп түсетін өтініштерге байланысты сонымен қатар, яғни қазіргі кезде жеке тұлғаларда жеке тұлғаларға қызмет көрсететін Орал таза сервис жауапкершіліктегі серіктестігінің сұранысы бойынша, яғни олар қай жерлерге қажет, яғни контейнерлер қай жерлерге ауыстыру қажет, қай жерлерде жаңадан қою қажет деген сияқты мәліметтер береді. Сол мәліметтер бойынша және тұрғындардың өтініштері бойынша контейнерлердің саны анықталады. Матросов пен Кашевого көшесінің тұрғындарын толғандырған құрылыстың қоқысын жинайтын жауапты тұлға табылмайынша жиналмайтын секілді. Ал қоқыстың көлемі артқан сайын оның залалы да арта бермек. Хажар Хамитова, Олег Писаренко, Рустам Джумашев, ТДК Грек телеарнасы.